Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Дәл осы тұста қонақжай студиямызға жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Ақтубе облыстық ғылыми тәжірбелік орталығы директорының орынбасары Жалғас Нұрдығүл Жалғас қызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң, құрметті ақтөбеліктер, қайырлы таң әріптес. Көңіл күйіңіз қалай, таңғы көңіл күйі? Өте керемет. Қазіргі таңда педагогтердің арасында енді сіздердің жұмыстарыңызға қатысы түрлі өзгерістер орын алып жатыр. Оның ауқымдысы аттестаттау жұмыстары. Осы жөнде қандай өзгерістер, қандай ережелермен толығып жатыр, сол жөнде бүгін енді көрермендерімізді толығырақ ақпараттандырсақ. Қоғамның қай саласында болса да өзгерістер болады, себебі біздің қай саламыз болса да дамып жатырғанын білеміз, көріп те жатырмыз. Яғни осы салада, білім саласында әртүрлі өзгерістер болып жатыр. Солардың бірі педагогтарды аттестаттау қағидаттарының өзгеруіне байланысты. Өзгеруіне де, яғни толықтыруларына байланысты. Бұл яғни талаптарды мұғалімдерге беріп отырған мүмкіндіктердің жеңілдетілген қарамайды, яғни талап өзгеріп отыр, жаңа мүмкіндіктер беріп отыр. Қазір осы қағидаттарға педагогтарды аттестаттау бойынша қандай өзгерістер енгізсек, біздер педагогтар жаңашылықтың қай тұсында жақсы қабылдауға тырысамыз, себебі жоғары мамандар, білім саласының, ондағы сапаның бірден көтерілуі, біздің болашағымыздың қалай қалыптасуына осы ұстаздардың қолында екенін барлығымызға ол аян. Осы қағидаттарға байланысты ол объективті болады, әділ және ашық болады деп көзделуде. Бұрын аттестаттауда жылына 2 рет тапсыратын еді, көктем және күзгі мезгілінде, ал биылғы жылдағы өзгерісте, яғни педагогтар жылына 1 рет тапсыратын болып тұр. Сонымен қатар бізде педагогтардың бірінші, екінші санаттары, жоғары санаттағы педагогтар бар. Бүгінде форматы өзгерді. Қазір педагог-модератор, педагог-сарапшы, педагог-зерттеуші болып өзгерді. Яғни осы жылдың аяғына дейін, яғни 31 желтоқсанға дейін осы аталған педагогтар жаңа форматқа көшіп үлгеруі керек. Ол мектептің педагогтарына байланысты. Ал басқа білім беру ұйымдарының педагогтары 2025 жылдың желтоқсанына дейін ауысып үлгеру керек жаңа форматқа. Сонымен қатар тағы бір өзгерістердің бірі мұғалімдер тарапынан осы талапты ескеруді сұрап отырған болатын, яғни педагогтар өз пәндері бойынша тест тапсыруды өтінген болатын. Осы ұсыныстар ескеріліп, яғни пән мұғалімдері өздерінің пәндерінен ғана 50 сұрақтан тұратын тест тапсырады. Тек қана пәні бойынша тапсырады, оның ішінде психология, педагогика, оның ішіне енгізілмейді. Яғни мұғалім өзінің пәнін жетік білетін болса, ол ешқандай қиындық туғызбайды деген сенімдемін. Бұл аталып отырған педагогтардың ережесі мұғалімдердің кәсіби шыңдалуына, жан-жақты дамуына, шығармашылық ұстаз болуына, сонымен қатар оқушылардың білім сапасының көтерілуіне бірден-бір жағдай жасайтыны сөзсіз. Сонымен қатар тағы да бір өзгешелік енгізіліп отыр. Ол директордың орынбасарлары, яғни тәрбие жөніндегі, оқу жөніндегі орынбасарлар мен әдістемелік кабинеттің әдіскерлері, олар тест тапсыратын болды. Бұған дейін тек қана басшылары тапсыратын болса, қазір олар жаңағы тест тапсырады. Ол тестта заң бойынша тапсырады. Заң ғана тапсырады. Бұл нені көрсетеді? Яғни орынбасардың да мәртебесінің өсіп келе жатқандығын, олардың да басшыдан кейін басшы болуға мүмкіндік беріп отыр. Яғни ол алдарында отырған ата-анаға да, ұстазға да, оқушыларға да заң аясында сауатты болуды, білікті маман болуды, өз ісінің шебері болуды көздеп отыр. Яғни бұл да жаңа талаптарға, жаңа қағидаттарға енгізіліп отырған өзгерістер. Енді педагогтарымыз осы сәуір айынан бастап тестқа тіркелуді бастайды, жаңа жұмыстарды. Жаңа айтып өткендей, тест тапсырады деп айттым. Әр тесттің, мысалы, педагог-модератор өзіне белген 50 сұрақтың 60%-на, сарапшылар 70%-на, зерттеушілер 80%-на сұрақтың, ал шеберлер 90%-на толыққанды жауап беру керек. Ал әдіскерлер мен басшының орынбасарлары, олар 70%-на жауап беру керек. Мектеп басшылары да тест тапсырады, олар сыбайлас жемқорлық байланысты заң аясында сұрақтарға жауап беретін болады. Түсінікті. Ал ауыл және аудан мұғалімдерінің осы бір аттестаттау жұмыстарын кімдер бақылайды? Және де егерде дәл осы аттестаттаудан өтпеген жағдайда, яғни педагогтерге қандай шаралар қолданылады, қандай мүмкіндіктер беріледі? Бұл аттестаттаудың жаңа қағидаларын енгізу бойынша да бұл қарастырылған. Бұрын егерде педагог тест тапсыру барысында заңнаманы бұзып, немесе ұялы телефонмен кіріп, осындай жағдайлар анықталған жағдайда 5 жылға дейін аттестаттаудан шеттетілетін болатын. Бұл қазір 1 жылға дейін азайтылды, яғни мұғалім бірінші рет осындай заң бұзушылыққа барса 1 жылға дейін, одан кейін келесі заң бұзушылық болса 3-5 жылға дейін. Ол біреуі басшыларға қатысты, екіншісі педагогтарға қатысты. Егерде тест болатын орнынан мұғалімдерде жаңағы әртүрлі тест барысында қателіктер анықталып, сұрақтары туындаған жағдайда сол жерде апелляцияға бере алады. Яғни ол үшін аудиториядан шығып кетпеу керек, сол жерде бірден тұрып, өзінің сұрағын дәлелдеп, нақты көрсетіп, содан кейін жаңағы айтады, қандай сұрақта қиындық туындағанын, содан кейін түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Ал егерде ол аудиториядан шығып кеткеннен кейін, шамалы уақыттан кейін келсе, ол есепке алынбайды. Ауыл мұғалімдерде, қала мұғалімдерінде олай жаңағы бөлінбейді, барлығына ереже ортақ, талапта ортақ. Бұл қағидалар ешқандай жеңілдетілмеген, жаңа айттым. Тағы да бір өзгешеліктер, педагогтар 30 жылдан асқан өздерінің санаттарын қайтара беретін болса, олар тест тапсырудан және педагог шеберлерде тест тапсырудан босатылып отыр. Бүгінгі таңда енді 2024 жылы мұғалімдер жаңағы портфолио платформасы арқылы тапсырады тестілеуді. Ал келесі жылдан бастап, 2025 жылдан бастап, ұстаз KZ платформасы жүйеге қосылады. Бүгінгі таңда ол жұмыс жасай бастады. 4 облыста өңір республиканың апробациядан өтеді. Содан кейін барып жұмысын бастайды. Оған дейін қазіргі таңда түсіндірме жұмыстары болып жатыр. Одан кейін тағы да бір сауал туындауы мүмкін. Әсіресе мына зейнет жасына жақындап қалған педагогтер болса, яғни олар да демек аттестаттаудан босатылады ғой, е? Аттестаттаудан босатылғанда оның ішінде көне форматтағы педагогтар болуы мүмкін. Яғни жаңағы айтып өткен бірінші, екінші санаттағы. Олар енді жаңартуды талап етеді. Оған дейін жаңа айтып өткен 30 жылдан асқан қайтара өзінің жаңағы несін дәлелдейтін педагогтар, олар тест тапсырмайды. Енді ардагер ұстаздарымыз болып, егерде ол өзің оған дейін жаңағы категорияларын алған болса, олар енді сол жаңағы жеңілдетілген нұсқада тапсырады. Сөзіңізді бөлейін, Нұрдығүл ханым, дәл осы тұста біздің студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Айналайын тағыя, қайырлы тағыя, сіздері сақты болсын, сіздері сау болсын. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Мен енді тұрақты өзім білесізді шалқарлығы. Көрмеймін, айналайындар. Барлығы да еламын, жұртымыз теш болсын. Енді мына қарындасым айтарым өтеді. Білген маржан дейді, білгенге маржан. Өте дұрыс айтады. Мынау біз айту бар, орындалу жоқ. Мен қақ 50 жыл ұстаз ретінде зейнеткермін, бесінің біреуімін шалқардағы. Мынау тестін айтып атыстар, ара дейді, мынау дейді, оғыш тесті. Осы оғышта білмеймін, ауданда дұрыс емес. Білем, айтпай қояйын, өздері жақсы білесіздер. Мектептер өзіміз жүрген бала 70-80 бала алып кетеді. Иә, сондайлар көп. Өзіміз енді ұстаз ретінде мен жақсы білемін. Осы мәселе әрі өзіңіздің несін орын таппай келатыр. Сосын мынау қазіргі ұстаздар өтіп жатқанда өте кемелген кезде өте нашар білімде қайыз. Неге дейсіз қой, мен соған дәлел, себебі мынау ақыл оқу дейтін бірі, олар баяғыда бізде күзгі қалу дейтін, орында қалу, тапсыра алмайтын қалалар дейтін. Бірі мен білетінде, менің тарихымда қазір ақыл оқуда бірде-бір бала кәдімгі сырылдап өте шығады. Өйткені қазір менің балдарым бәрі осында. Кілең табелестерді мәндер көріп машинист. Бәрі Алматының жаңа желемдорож мәшіністі оқуларын бітіріп алған, барат, келет, ақшасын беріліп тапсырып. Осындай болып көтті енді. Әзіләзінде жаңағы бермаңыздар, сіздер айту дұрыс, айтасыныз, бірақта орындалу жоқ. Рахмет көп-көп сізге хабарласқаныңызға. Қазіргі таңда енді мұғалімдердің білімін толықтыру, жетілдіруге қатысты. Жалпы атқарылып жатқан жұмыстар тек аттестаттаумен шектеліп қалмайды деп ойлаймын, иә, Нұрдығүл ханым. Жалпы білімді әрі қарай жетілдіру, тәжірибе алмасу мақсатында педагогтер қосымша оқу жұмыстары қаншалықты жиі жүргізіледі, қандай бағдарламалар іске асырылып жатыр? Осы жөнінде ақпараттандырып жіберейік, иә? Мұғалімдердің, осы педагогтардың біліктілігін арттыру ол назардан тыс қалған емес, ол үнемі жетілдіріп отырады, алған білімдерін қайта жетілдіреді. Яғни олар біздерде жаңағы біліктілік арттыру институттары бар, педагогтардың бұрын 5 жыл сайын өтетін болса, қазір өзгерістерге байланысты баланың даму мүмкіндігін барлығын ескере отырып, 3 жыл сайын педагогтардың біліктілігін арттыру жолға қойылып отыр. Яғни осы педагогтардың үздіксіз білім алуына, олардың қайтара оқуына, біліктілік деңгейінің кәсіби өсуіне жағдай жақсау мақсатында олардың үнемі осы озық тәжірибесін таратуда назардан тыс қалған емес. Ол үнемі жетілдіріп отырады. Біздерде шеберлік орталықтары бар, ұлттық біліктілікті арттыру орталығы бар. Біздің жаңа айтып отырған осы Ақтубе облыстық әдістемелік орталығы да педагогтардың осы жан-жақты дамуына, олардың шеберлігін шыңдауға, барынша көмекті ұйымдастыруға біз дайынбыз. Түсінікті. Қазіргі таңда енді дәл осы аттестаттау жұмыстарына қатысты толығырақ ақпарат беріп өттіңіз. Сізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Қымбатты көрермен, дәл осы Нұрдығүл ханым айтқан ақпараттарды біз әлеуметтік желілерден де аламыз ғой толығырақ, иә. Барынша енді бізді көріп отырған көрермендерді де толығырақ ақпараттандыру мақсатында көптеген енді құнды деректермен бөлістіңіз. Сізге көп-көп рахмет айтам. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет.